Бастауыш сыныпта оқитын балаңыз сізге сұрақты қойса, іркілмей жауап бере аласыз ба? Тышқанның баласы не деп атайды? Түлкінің баласы не деп атайды? Ал арыстанның баласы не деп атайды? Пілдіңше баласын не деп атайды деген сияқты сұрақтар қойса, жауап бере аласыз ба? Себебі мұндай сұрақтар бастауыш сыныптарда, арналған оқулықтарда кездеседі. Ал енді таныстырайық. Арыстанның баласы Алан Абдан. Жолбарыстың баласы Арлан Шөнчік Таутан Сарымақ. Барыстың баласы Алан. Қасқырдың баласы Бөлтірік. Аюдың баласы Қонжық. Түлкінің баласы Жәудір, Мырмай, Міршәй. Қоянның Көжек. Мысықтың Марғау, Соқыр. Киіктің баласы Құралай. Суырдың баласы Мондын. Арқардың баласы Қозыққа. Бұғының баласы Бұғышақ. Еліктің төлі Енлік. Аққудың баласы Көгілдір. Құндыздың баласы Құнай. Қаздың баласы Мамыр. Есектің баласы Құдыға, Көдек деп атайды.